келесі бізге барлық бүкіл қазақстандықтар дәстүрге жол республикалық қоғамдық бірлестігінің төрайымдары жан-жақтан Қазақстанның түпкір-түпкірінен келген төрайымдар бас киімдер дефилесін көрсетеді. Қошемет құрметпен ортақ алдайық. Ортамызға сіздің мүшеңіз болсақ, болама деп келіп отырған апаларымыз да кірісіп жатыр. Аман болыңыздар. Міне, керемет жас келіншектердің бас киімі. Петропавл төрайымы Мира ханым. Ту Ақтаудан жаңа ат тергетіп келген Ақтау филиалының төрайымы. Қазақстан дәстүрге жол республикалық қоғамдық бірлестігінің басты кеңесшісі Жамзагүл ханым. Біздің енді кегеші аналарымызды қабыл алыңыздар. Төлеби ауылы. Көрдіңіздер ғой, кегешектің де қанша түрі бар. Бұл тек басы ғана. Алматы филиалының төрайымы Ләйлә Дәулет. Алматы облысы төрайымы Камила ханым. Көрдіңіздер қандай әдемі, жарқыраған сәнімен, салтанатымен, артынан ертетіндей, елтетіндей сондай бір кимешектердің түр-түрін бас киімдердің көрсетіп жатыр. Келіңіздер. Жамзагүл ханым, Алматы филиалының филиалы, Алматы облысы филиалы. Алматы облысы Арыс филиалы. Шымкент филиалының төрайымы жаста болса бас. Гүлрайхан қызымызды қабыл алыңыздар. Қазақтың әдемі бөркі. Міне, мынадай әдемілікті біз қалай қазір көрмейміз? Неге біз күйеуге ұяламыз? Барлық әдемілік өзімізде жатыр. Алыстан іздеудің қажеті жоқ. Міне, көз қуанта ма қымбатты ханымдар? Қазақ екенімізге қуанамыз ба? Керемет. Ұлттық киімді күйеу арқылы, дресс-код арқылы ұлттық ішкі кодты оятумен жұмыс жасап жатқан жайымыз бар. Маэстро, музыканы қоя қойсаңыз. Міне, жаңағы қайталап өтейін, музыкамен естілмей қалған шығар. Ұлттық киімді, дресс-кодты кию жаңағы арқылы ұлттық кодты оятумен жұмыс жасап жатырмыз ағайын. Кім жаңағы не ішсе сол демекші, ата-бабамыздың тастап кеткен мұра қылып, асыл мұра қылып тастап кеткен киімдерімізді кие келе, қазақи ұлттық киімді киіп арқылы біз қазақша ойлап үйренеміз. Қазақша ойлағаннан кейін қазақша сөйлеп үйренетін боламыз. Бір күні патриот болып еліміздің қамын жеп жүргенімізді өзімізде білмей қалатынға жеткізеді. Киімнің құдіреті осы. Ақ кимешек жасасын. Енді кеш барысында қадір қасиет туралы айта өтермін. Ортамызда жаңағы арнайы қошемет көрсетуге болатын Клара Лаханқызы апамызды ортаға шақырайын. Бұл кісі арнайы кимешекке арнап кітап жазған кісі. Келіңіз апа, ортаға келіңіз. Міне,
Міне, кітабыңызды алып келдіңіз ба? Мұн жақтағыларда оқығысы келеді ғой кітабыңызды. Алып келсеңіз, айтыңыз ортаға. Міне, осындай кемешек туралы өзіміздің тарихымызды білмеген, түбімізді білмеген ұлт ол жаңағы тамырсыз ағашпен тең. Ал апа, жаңағы сізге творчестволық табыс тілеймін. Мынандай кітаптар сатылымда бар. Алам десеңіздер, бұл кісіге міне Клара Лаханқызына келіп жолықсаңыздар болады. Көп жасаңыз апа, творчестволық табыс тілеймін. Рахмет, қымбатты Торайым ханымдар, орындарыңызға жайғассаңыздар болады. Программа бойынша. Маэстро, музыка мен әдемі шығып кетейікші. Әдемі кірдік қой, әдемі шығып орындарымызға жайғасайық. Ал қымбатты қыздар, ханымдар, сіздер қошемет таямаңыздар. Өйткені бұл біз деп ойлаңыздар. Осы ұлттық киімімізді біз өмір салтына айналдырсақ, нұр үстіне нұр болар еді. Солай ғой.